Қазақстанда мемлекетті қызметті дамытудың жаңа кезеңі бастау алды. Бұл туралы елбасы ұлт жоспары Қазақстанды арманға бастайтын жол атты мақаласында жан жақты баяндады. Мемлекеттік аппараттың тиімділігін арттыру мақсатында қолға алынған шаралар жүйені жандандырады. Бұл орайда мемлекеттік қызметшінің біліктілігі мен тәжірибесі басты назарда болады. Маман өзінің кәсіби жарамдылығын дәлелдеп отыруға міндеттеледі. Мемлекеттік қызмет саласын жетілдіре отырып, жемқорлықты азайтуға қол жеткізеді. Бір сөзбен айтқанда, мемлекет мүддесі үшін қызмет ететін мамандарға талап күшейеді. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінің профессоры Бауыржан Жүнісов мемлекеттік қызметке жастарды баулу мәселесін қолдап отыр. Елбасының бұған дейінгі жағы 100 нақты қадамы және 5 реформасын іске асыру үшін мемлекеттік қызметкерлерге жас кадрлардан жасақтандыру керек. Қазір жас мамандардың ойлары ұшқыр. 2004 жылдан бастап мемлекеттік жергілікті басқару мамандығы бойынша кадрлар дайындалады. Бұл кадрлар қазір көп салаларда жұмыс істеп жатыр, осы мемлекеттік салаларда. Сондықтан жас нелерден қалыптастырса, әрине одан үкімет те ұтар еді.